أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم حرمت جمعة جن الغن جمعات الله سبحانه وتعالى بارسان غزن كيرين قدم دار غزغا سواب ترزاسن واتباصلار غزغا مالجان دار غزغا أمان دغتان اشتغن برسن Алла тағала қаласа, бүгін жұма уағызында сіздермен ғұламалар жайында, ғұламалардың исламдағы орны жайында сөз қозғайтын боламыз иншалла. Барсамызға белгілі, бұл ғалым, ғұламалар дінімізде орны ерекше жандар. Тіпті қазақ халқында да олардың дәрежесі жоғары. Қазақ халқы айтады, ұстаз ата анадан ұлы дейді. Бұл сөздегі мақсат ұстаздың құрметі, оны құрметтеу керек. Ата ананы құрметтегендей, ұстазды құрметтеу керек. Ата ананың біз көңілін ренжітпеуіміз керек қой. Ата ананың разылығын алуымыз керек. Сол секілді ұстаздың да көңілін ауыртпай, керісінше олардың разылығы мен дұғасын алу керек деген түсінікті түсіндіреді. Егер де ұстаз шәкіртіне разы болатын болса, шәкіртіне ақ батасын беретін болса, ол шәкірт өседі, өнеді, ол шәкірттен пайда болады екен ағайындар. Сол үшін қазақ халқы ұстазды ерекше құрметтеген. Барсамызға белгілі, білім алу деген нәрсе өте ауыр, қиын нәрсе. Екінің бірі ғалым бола бермейді. Жаттағанның бәрі ғалым емес. Білім деген нәрсе қазақ халқы өзі баға берген. Білім ине мен құдық қазғандай. Инемен құдық қазу өте ауыр нәрсе, қиын нәрсе. Білім сол секілді қиын дейді, оңай емес. Білім алу үшін өз уақытын сарптауым керек. Білім алу үшін жақсы көрген нәрселерден бас кешуім керек. Бір орында отырып оқуым керек, ізденуім керек. Ұстаздың алдында ұстаздың сөйлеген сөздерін көтере алуым керек. Үйіңді сағынғанда үйіңе келе алмайсың. Қиындығы көп та. Алайда адам сол қиындыққа сабыр, төзімділік танытып, сабырлық танытып, білім алатын болса, ғалым болатын болса, Алла субхана ва тағала оның дәрежесін көтеріп қояды екен. Алла тағала Құран-ы Кәрімде былай дейді: "Эстеъузу биллах, хал йастави аллазина яъламун валлазина ла яъламун?" Білетіндер мен білмейтіндер тең ба дейді? Білетіндер мен ғалымдар мен білім алмаған, білімі жоқ адам тең ба деп жатыр Алла субхана ва тағала. Әрине бұл тең емес. Көзі көретін адам мен көзі көрмейтін адам мысалын келтіретін болса да, екеуі тең емес қой. Көзі көретін адам көп нәрсені көреді. Көп нәрсені байқайды. Ол зиянды нәрсені де көреді. Пайдалы нәрсені де көреді. Ал көзі көрмейтін адам ше, ол еш нәрсе көрмейді. Оған бір айтпаса, ол білмейді. Міне сол секілді ғалымдардың мысалын келтіріп жатыр. Білімділер мен білімсіздер тең емес дейді. Өйткені білімді адам ол көп нәрсені біледі. Алла субхана ва тағала Құран-ы Кәрімде және бір аятта былай дейді: "Иннама яхшаллаха мин ибадихил уламә". Шынында Алладан шынайы қорқатын құлдары бұлар ғұламалар дейді. Не үшін ғұламалар Алладан қатты қорқатын құлдары? Өйткені Алланың азабын біледі. Алланы жақсы таниды. Алла тағаланың мейірімін біледі. Алла тағаланың кешірімінің шегі жоқ екендігін біледі. Және соған қоса Алла тағаланың азабын, қаһарын біледі. Сол үшін ол не істейді? Әрбір ісін тек қана Алла разылығы үшін ғана жасайды. Адамдар көрсін, пәленше мен намаз оқығанымды көрсін, ораза ұстағанымды көрсін, берген зекет садақамды көрсін деп айтпайды. Өйткені ол біледі, адамдар ештеңе істей алмайды. Бұның барлығын қабыл ететін, оған сыйлық беретін бір Алла екенін біледі дейді. Сол үшін Алла субхана ва тағала бұйырған нәрсенің барлығын жасайды дейді. Бұл ғұламалардың деңгейі сол үшін өте жоғары. Және бір аятта келеді:
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله سبحانه وتعالى sizlerden iman keltirip bilim berilgenlerin derecesini jogarlatat, köteret dey. Bunu Ahmad ibn Hanbal degen ғалым өткен өмірден барсамызға белгілі. Сол кісі былай дейді: ғұламалардың еті уланған дейді. Ғұламалардың еті уланған дейді. Кім оны ішкейтін болса, ол аурат дейді. Ал егер кім оны жейтін болса, ол өледі дейді. Ғұламалар жайында ғұламаларды кінәлау, ғұламалар жайында жаман сөздер айту дейді. Бұл ғұламаларға ешқандай пайда бермейді дейді. Ешқандай зиян бермейді. Бұл керісінде жаңағы жұмыс жасап жүрген адамдарға зиянын береді. Қараңызшы, уланған, ішкесең аурасын, жесең өлесің. Бұл айтқанда, оны ғибаттасаң, оның айыбын іздейтін болсаң, оны жұртқа паш етіп, оны ұятқа қалдырғың келетін болса, онда бұл саған қиын болады дейді. Өйткені Алла субханаһу ва тағала Құран-ы Кәрімде бұзақылардың амалын туырламайтындығын неғылды айтып қойды. Сол үшін ғұламалар, бұлар Алла субханаһу ва тағаланың жақсы көретін құлдары. Алла тағаланың дәрежесін көтерген құлдары бұлар. Алла субханаһу ва тағала біреуге жақсылық қалайтын болса, оған дінін түсіндіріп қояды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: Алла тағала кімге жақсылық қалайтын болса, Алла тағала оған дінін түсіндіріп қояды дейді. Дінінде фақих етіп қояды дейді. Мынау хадисте келеді: қияметке жақын оқитындар көп болады, жаттайтындар көп болады дейді. Бірақ соны түсінетін, соның мағынасын терең білетіндер азайып кетеді дейді. Бұл деген нәрсе дін жаттау емес екен. Ғалымдар жаттамайды. Ғалымдар жаттаумен бірге оның негізгі мақсатын біледі екен де. Фақих деген нәрсе сол да. Фақих деген нәрсе сол Құран хадисті жаттайды және соның терең мағынасын білетіндерді фақих деп айтады. Бұны ғалым деп айтады. Мысалы, бізде де небір азаматтар бар, араб тілін толық меңгермеген, алайда Құран жаттап алған, хадистерді жаттап алған, бір аудармасымен жаттап алған да. Ол деген нәрсе оның мағынасын терең түсінеді деген нәрсе емес. Ол жаттап алды. Әрине, жаттаудың өзі ұлы бір сауап. Бірақ оны түсіну үшін өмір керек та. Бізде ғұлама ұстаздарымыз айтатын, ғұламалар айтады: егер де адам баласы білім үшін бүкіл өмірін сарытпайтын болса, білім, сол білім оған арзымаған аз ғана нәрсе ғана береді дейді. Мысалы дейді, ине бар ғой, инені теңізге батырып алыңыз да бір тамшы су шықты ғой, сол саған берілген білім дейді. Ал қалған білім теңіз дейді. Бұл терең да. Алла субханаһу ва тағала қалаған құлдарына осы жақсылықты беріп қояды екен. Мынау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бауыры, көкесінің ұлы Абдуллаға дұға қылды: Алла тағалам, бұған дініңді түсіндір. Аллахумма фақихху фид-дин деп айтты. Алла тағалам, бұған дініңді түсіндіргін, дініңді фақих қылғын деп айтты. Толық түсінетін болсын деді. Уәаллимху тәуил, және де Құран ілімін, тәпсірін үйреткін деп не қылды? Дұға қылды. Бұл жерде қарайтын болсақ, тек қана жаттау, тек қана арабтың тілін білу бұл адам баласына жеткілікті емес. Адам баласы білім үшін 20 жыл, 30 жыл, 40 жылдап уақытын сарптаған, бүкіл өмірін сарптаған ағайындар. Сол үшін бұл білім деген нәрсе өте жоғары. Алла субхана ва тағала аятта айтып жатқандай, бұлардың дәрежесі жоғары. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: Алла тағала дейді, аспан иелері, періштелер, жер иелері, тіпті ініндегі құмырсқа, сол секілді судағы балық адамдарға жақсылық үйрететін адамға дұға жасайды, кешірім тілейді дейді. Ғұламалар мынау Алла тағала деген кезде Алла субхана ва тағала оның күнәсін кешіреді, оны рахметіне береді дейді. Қараңызшы, сіз адамдарға жақсылық, жақсылықтың түрі көп қой, жақсылықты үйрететін болсаңыз, қараңызшы, бүкіл аспан иелері, барлық періштелер,
барлық жердегі барлық жануар, судың ішіндегі, жердің астындағы барлығы сіз үшін кешірім тілейді, сіз үшін дұға тілейді деген. Бұл ғалымдарға ғана берілген нәрсе. Бұған айттық қой, Ахмад ибн Хамбалдың сөзін. Адамдар ғалымдар жайында қандай сөздер айтқанымен, жаман сөздер, оған не қылады? Ешқандай зиян бермейді. Бірде Хасан ибн Закван деген кісінің алдында бір ғалым кісіні жамандады біреуге. Пәленше ғалым мынандай, пәленше ғалым мынандай деп жаңағы ғалымның арнамысын таптай бастады. Сонда Хасан ибн Закван ғалым кісі ғой. Дана, Құдайдан қорқатын адам. Әй бауырым деп тоқта деді. Сен не айтып жатсың деді. Сен ғұламалар жайында бұндай сөздер сөйлемегін. Бұндай сөздер айтпағын дейді. Алла Тағала жүрегіңді өлдіріп қояды. Алла Тағала жүрегіңді қарайтып қояды. Өйткені ғұламалардың деңгейін Алла Субханаһу ва Тағала көтеріп қойған. Ғұламалардың деңгейін Алла Субханаһу ва Тағала көтеріп қойған. Оны кім жамандайтын болса, ғұламаға ешқандай ғалымдарға зияны келмейді, адамның өзіне зияны келеді екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді ғой. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Адам қияметте кімді жақсы көрсе, сонымен бірге болады дейді. Біз мына өмірде кімді жақсы көреміз? Кімге деген қызығушылығымыз бар? Кімнің жолымен жүргіміз келеді? Кімді қатты жақсы көреміз? Міне қияметте адам сонымен бірге болады екен де. Егер де біз ғұламалар жақсы көретін болсақ, ғұламалар жақсы көретін болса, қияметте біз сол ғұламалармен бірге боламыз. Абдуллах ибн Аббас деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабасы айтады. Мынау шейіт дейді ғой бізде. Осы өмірде шейіт болғандар қияметте ғұламаларға берілген сыйлықты көрген уақытта дейді. Ғұламаларға берілген сыйлықты көрген уақытында олар әттегені біз осы өмірге қайтып білім алып ғалым болып, соны адамдарға үйретсек қой деп тілейді дейді. Қараңыздар. Тіпті шейіттердің өзі, шәйіттердің өзі ғұламаларға не қылады екен? Қызғана деген. Қызыға деген олардың. Оларға берілген сыйлық. Бұл деген ең жоғарғы сыйлықтардың бірі деген ағайындар. Сол үшін біз ғұламаларды жақсы көрейік. Өйткені Алла Субханаһу ва Тағаланың құзырында олардың деңгейі жоғары. Және олардың жасаған дұға тілектеріне қабылда. Олар дұға жасаған уақытта мені жақсы көретін, маған жақсылық тілейтіндерге де Алла Тағалам екі өмірдің жақсылығын бер десе, біз де кіріп кетеміз да. Ал жамандық ойлайтын болсақ, олар дұғасына да қосылып кетуіміз мүмкін ағайындар. Сол үшін әрқашанда не осы ғұламаларды жақсы көруді, оларға қызмет жасауды біз не дағдыға айландыруымыз керек. Қазақ халқында белгілі, қазақ халқы әрқашанда ғалымын, ұстазын құрметтеген. Алла Субханаһу ва Тағала сол үшін қазақ халқына өте үлкен береке беріп қойған ағайындар. Және де бұл ғалымдардың деңгейін қараңызшы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Кімде кім білім іздеп жолға шығатын болса, Алла Тағала оған жәннатқа барар жолын жегені қылады дейді. Білім адам баласының жәннатқа барар жолын жегені қылады. Және де періште деген Алла Тағаланың жаратқан бір, нұрдан жаратқан бір мақлұқтары бар. Жаратылысы бар. Бұлар білім іздеп жолға шыққан адамдардың аяғының астына қанатын қояды екен. Не себепті деген уақытта ана адамның жасап жатқан ісіне разы болғандығы себепті дейді. Тіпті періштелердің қанатының үстінде жүреді. Алла Субханаһу ва Тағаланың білім талап етушілерге, ғалымдарға беріп қойған жақсылығы да. Аспандағы құстар, судың ішіндегі балықтар ол үшін кешірім тілейді. Ғұламалар пайғамбарлардың мұрагері дейді. Пайғамбардың мұрагері, мирасқоры. Адам баласы бір дәулетті, бір беделді адамға мирасқор болғысы келеді ғой. Алайда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оған мирасқор болу, мұрагер болу одан ола мансап жоқ деп ойлаймын да. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям екі әлемге рахмет етіп жіберілді. Қияметте шапағаттың иесі, адамдар ауыр, мүшкіл жағдайға түскен уақытта адамдарға көмектеседі. Адамдарды шапағат етіп
не істейді, жәннатқа кіруіне себепші болады. Екі өмірде де не адамдарға жақсылық тілейді. Ең соңғы сөзі үмбетім, үмбетім деп өткен пайғамбарымызға мұрагер болу одан ұлы нығмет жоқ ағайындар. Ғұламалар пайғамбарлардың мұрагері дейді. Пайғамбарлар алтынды, динарды, күмісті мұра қып қалдырған жоқ. Ғұлама пайғамбарлар білімді мұра қып қалдырды дейді. Ғұламаларды неғылды мұрагер қып қалдырды дейді. Білімді, егер кімде-кім білімді алатын болса, Алла субхана ва тағала неғылды оған көп жақсылық беріп қойған болады дейді. Сол үшін әр қашанда не білім алуға және сол білім жолында жүрген азаматтарды құрметтеуге және де сол білім үйретіп жүрген адамдарға біз әр қашанда жақсы ойда, жақсы қызметте болуға тырысайық ағайындар. Өйткені Алла субхана ва тағала олардың дәрежесін, олардың деңгейін көтеріп қойған ағайындар. Бірде ғалымның бір мысалын келтіріп кетейін. Барсаңыз естіген боларсыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде былай дейді. Бізден алдыңғы үмбетте бір кісі 99 адамды өлтіреді. Сонымен ана кісі тәубе еткісі келеді. Құдайдан жарылқау тілегісі келеді. Не істерін білмей халықтан сұрайды. Халық оны бір кісіге жібереді. Сен пәлен деген кісіге бар, сол саған осы сұрақтарыңа жауап береді деп. Бұл жаңағы кісінің алдына барады. Алайда ол кісіде білім жоқ еді. Білім жоқ еді. Ол кісі жаңағы кісіден барып сұрайды. Мен 99 адамды өлтірдім. Маған тәубе етсем, тәубе бар ма дейді. Құдай менің күнәмді кешіреді ма дейді. Ана кісі қарап тұрып, ана 99 адам өлтірген ауыр тиетті оған, саған кешірім жоқ дейді. Құдай сені кешірмейді дейді. Анау ашуланып кетеді де, онымен жүз қып толдырып қояды. Жүзін шығып онда не қылады? Онда өлтіреді. Және жолда келе жатқан уақытта осы, бірақ ол ақиқатты іздеп жүр да. Бір кісілерге жолығады, ол кісілер бұған айтады. Пәлен жерде ғалым, білімді бір кісі бар. Сен сонымен жолыққын. Сенің сұрақтарыңа сол жауап береді дейді. Бұл жаңа ғалымның алдына келеді. Ғалымның алдына келіп, өзінің басынан өткен барлық жағдайды айтып береді. Жаңағы жүзін шығып жаңағы кісінде өлтіргенін айтып береді. Ғалым қарап тұрады да, иә дейді, саған тәубе бар дейді. Алла тағаланың кешірімі шексіз дейді, мейірімі шексіз. Сен тәубеңді қабыл етеді. Алайда сен бұл жерде тұрмағын дейді. Сен пәлен жерге барғын, өйткені бұл жерде жақсы адамдар аз дейді. Сен пәлен жерге барсаң, жақсы адамдар ол жерде көп дейді. Сен түзелесің, мына жеріңе қайтпағын дейді. Қараңыздаршы, ғалым сондай да. Ғалым деген нәрсе, бұл халыққа не керек, адамдарға не керек? Соны біліп беретін адамда. Ғұламаларымыз айтады. Мынау қазақ халқында бұрыннан белгілі нәрсе, түнде қараңғыда адасып қалған уақытта аспанға, жұлдызға қарайды, жұлдызға қарап жол табады. Бұл да бір білім негізінде. Ғұламалар деп, адамдар, ғұламалар жер бетінде дейді, сол аспандағы жұлдыздар секілді адамдарға тура жолды көрсететін дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады ғой. Алла субхана ва тағала білімді адамдардың кеудесінен жұлып алмайды дейді. Білімді адамдардың кеудесінен жұлып алмайды. Керісінше, ғұламаларды алумен алады дейді қараңыз. Ғұламалар қалмаған уақытта адамдар білімсіз надан болады. Білімсіз надандарды өзіне басшы қылады. Және солардан барып сұрақ сұрайды. Жаңағы өзі білмейді ғой. Білімсіздікпен жауап береді. Өзін де, өзгені де адастырады дейді ағайындар, көрдіңіздер ме? Сол үшін ғұламалардың ортада болуы бұл үлкен бақыт. Абдуллах ибн Аббас және бір өзінің сөзінде былай дейді. Бір ғалым адам, білімді адам шайтан үшін дейді. Мың білімсіз құлшылық қылатынан қаттырақ дейді. Бір елде бір ғалым болатын болса, сол елге ненің дұрыс, ненің бұрыс екендігі, ненің халал, ненің халал емес екендігін ол айтып бере алады екен де ағайындар. Сол үшін әрқашанда осы ғұламалар жақсы көретін, оларға қызмет қылатын азаматтардан болайық, және де Құдайдан сұрайық. Сонда ізгі ғалым болатын бізге де ізгі салихалы ұрпақтарын беруін Құдайдан сұрайық. Алла субханаху ва тағала ғұламаларға қияметте шапағат қылуда
мүмкіндігін береді ағайындар. Алла тағала баршамыздың естіген білген нәрсемізге амал ететін ізгі салихалы құлдарына несін иншалла. Және бір айта кететін нәрсе бар ағайын. Мына мешіт деген бұл қасиетті орын, жер бетінде Алла тағаланың үйі. Бұл мешітте қызмет жасау ұлы бақыт негізі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям заманында бір әйел болады. Мешіттің тазалығына қарайтын. Қарапайым бір әйел болады. Күндердің бір күні сол әйел өмірден өтеді. Өмірден өткен кезде сахабалар пайғамбарымызға айтпастан жаңағы әйелді жерлейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мешітке келеді. Мешітке келсе, мешітте жаңағы әйел көрінбейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жаңағы әйел жоқ дейді. Әйел қайда? Пайғамбарымызға хабар келеді, ол әйелдің өмірден өткендігі жайында және де барып жерлегендігі жайында хабар келеді. Пайғамбарымыз ашуланады. Сөйтіп барып жаңағы әйелдің қабіріне барып жаназа намаз оқыған екен ағайындар. Сол үшін бұл мешітке қызмет жасау бұл ұлы нығмет. Өйткені бұл Алла тағаланың үйіне көмек екен. Алла баршамызға екі өмірдің жақсылығын берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын иншалла.